Одан соң облыс әкімі Ғали Есқалиев аудандық мәдениет үйінде өткізілген ауылдық елді мекендердің тұрақты дамуының жолдары атты семинар кеңеске қатысып төрағалық етті. Өңірде агроөнеркәсіптік кешенін дамытуды, тәжірибе алмасуды мақсат еткен семинарға Сырым, Қаратөбе және Шыңғырлау аудандарының басшылары, ауылдық округ әкімдері қатысты. Аудандык мәдениет үйі фойесінде ұлттық өнердің қас шебері Нұрболат Қабиев қолөнер бұйымдарын ауылдық округ әкімдері елді мекендердің даму жағдайы туралы баяндады. Аудандық жұмыспен қамту орталығының басшысы Саламат Хамидуллин аудан кәсіпкерлерін сатып алған құрылғылары мен саттыққа шығарған өнімдерімен таныстырды. Көрмені аралап танысқан облыс басшысы жоспарлы істерді жүйелі түрде жүзеге асыру қажеттігі туралы тапсырды. Облыста мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын толық алмастыруға қол жеткізу туралы тапсырмасына сай ішкі отандық нарықтық өнімдерді толықтыру жөніндегі кешенді жоспарлар жасақталған. Осы міндеттемелерге орай өңір халқын жергілікті жерде өндірілген өніммен қамту бойынша жоспар жүзеге асырылады. Азық-түліктің 10 түрі мен облыс өзін-өзі қамтып отыр. Біздің өңірде күріш және қант өндірілмейтіні белгілі. Өңірде жасыл және сүтті белдеуді жандандыру қажет. Жасыл белдеу, жеміс-жидекпен қамтамасыз ету, Бөрлі, Ақжайық, Бәйтерек, Тасқала аудандары мен Орал қаласы аумағында жүзеге асырылады деген облыс әкімінің бірінші орынбасары Арман Өтеғұлов, сүт өнімдерімен өңірді қамтамасыз ететін 5 ауданның бірі Сырым елі екендігін атап өтті. Сүт өндіретін кәсіпорындардың жалпы қуаты 85 мың тоннаны құрап отыр. Өндірілген сүт өнім негізінен халықтың тұтыну үшін пайдаланатын, ал өңделген, соның ішінде өңделген сүттің өңделгені 15-20 мың тоннаны ғана құрайды. Бұл өндірістің 6-8 пайызын ғана сәйкестендіреді. Облыстың қайта өңдеу кәсіпорындарының халықтық сүт өнімдеріне қажеттілігі тек қана 20 пайызды құрап отыр. Қалған 80% бәрі түгелмен алыс шақын шетелдерден келетін сүт өнімдері. Жаңағы айтып отырған 60-80% біздің өзіміз тәуелді басқа нарықтан келіп отырған сүтті, қақас мына біздің сүт өнімдері айта аламыз. Өңірдегі осы 5 ауданда жалпы мал басы 3152 басты құрайтын 22 сүтті тауарлы ферма сүт өнімдерімен айналысады. Биылғы жылдың 1-ші қаңтарына облыста сүтті бағытта 10 мыңнан астам ірі қара малы тіркеліп, сауылған сүт көлемі 237 мыңнан астам тоннаны құраған. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 4% өсім байқалады. Сырым ауданында да қуаттылығы 3000 тонна сүт өндіретін тауарлы ферма жасақтау жоспарда. Бұл үшін ауданға 120 бас асыл тұқымды сиыр сатып алынған. Қазіргі таңда осы жоспарды жүзеге асыру мақсатында инвесторлар тарту жұмысы жүргізілуде. Әр ауылда сүт шығаруға мүмкіндік бар да Сырымда, меніңше. Әр ауылда емес, бірақ егістік жерлер көп болды ғой. Шөпті жақсы бар сіздерде. Сондықтан қай ауылда кім нақты қандай көлемде қанша сүт шығарып, осын әр ауылдың айналасында СПК құрылады ғой. СПК-ның 3 жылдық жоспары болу керек меніңше. 3 жылдың ішінде биыл сүттен бастаймыз, келесі жылда уже қай жерден қандай танкер ма, танкер болады, ресейлік танкер ма, Еуропадан алып келеміз ба, оған мемлекеттік тарапынан қандай қолдау бар, инвестор субсидиясы бар ма, жоқ па. Қайсының тиімділігі жақсы, соның бәрін 3-4 вариантын көрсетіп, олар СПК әрине өзі шешеді. Бүгінгі таңда облыста 416 ауылдық елді мекендерде 313 мыңнан астам адам тұрады. Олардың ішінде даму бағыты бойынша 22-сі болашағы зор ауылдарға жатады. 267 мекенде халық саны 500-ге жетпейді. Жылма жыл ауыз су және көгілдір отынмен қамту жүйелі атқарылып келеді. Басты мәселе жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамту болып отыр. Бұл орайда ауыл ел бесігі бағдарламасы елді мекендерді өркендетуге ықпалы зор болмақ. Бекітілген ауыл ел бесігі арнайы жобасының мақсаты даму әлеуеті бар перспективті ауылдық елді мекендерді өңірлік стандарттар көрсеткішіне жеткізу болып табылады. Сонымен бірге ауыл халқының жұмыспен қамтылуы және табысын арттыру шараларына ауыл экономикасының дамуына негізделген ауылдық елді мекендерді дамытудың кешенді тәсілі қолданатын болады.
3 аудандан келген 28 ауылдык округ акимдерине елді мекендерді көркейтіп, тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры Нұржан Мақсотов түсінік берді. Мемлекет тарапына қаралып отырған жеңілдікте туралы баяндады. Мысалы, биылғы жылы еңбек бағдарламасы аясында 2 миллиард 500 миллион сомаға 500 микронесие беру жоспарланып отыр. Ауылдықтар үшін өзге де жеңілдіктер қарастырылған. Астырмалы түрде қарайтын болсақ, былтырғы жылы Қаратөбе ауданынан 82 адам, Сырма ауданынан 105, Шыңғырлау ауданынан 116 адам осы бастау бизнесті оқып шыққан екен. Енді сол оқып шыққаннан кейін салыстырмалы түрде айтатын болсақ, солардың мысалы 38-і Қаратөбе Сырма ауданынан, 49 адам Шыңғырлау ауданынан грантқа ие болып отыр. Ауылдық округтің әкімінің 54 міндеті бар. Заңда көрсетілген. Сол 54 міндеттің ішінде мен үшін ең бастысы мыналар. Әрине басқа да міндеттер маңызды, бірақ ең басты жұмыстарыңыз, жаңа Арман Кәрімұлы айтты, жылдың аяғында сіздердің жұмыстарыңызды бағалаймыз. Әрине бірінші кезекте халық бағалайды, кейін біздер жылдың басында қандай жағдай болды, и жылдың аяғында салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдерді жинауға жәрдемдеседі. Екіншісі, шаруа немесе фермер қожалықтарын ұйымдастыруға, кәсіпкерлік қызметті дамытуға жәрдемдеседі. Міне сіздердің тікелей ең басты міндеттеріңіз. Осы ертең кәсіпкерлеріңіз жағдайы түзелсе, олар салық төлейді, салық төлесе басқа әлеуметтік мәселелерді шешуге мүмкіндік болады. Семинар барысында Жымпиты ауылдық округының әкімі Мейрам Қайырғалиев, Байер Қаз компаниясының өңірдегі өкілі Алдаберген Нұғыманов, Шыңғырлау 1 ауыл шаруашылық кооперативінің төрағасы Нұрлыбек Қалиев өз салалары бойынша тәжірибелерімен бөлісті. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы, Сырым ауданынан.